Черкестан сөйлейміз, күн яқшы осын бағалы радио тыңлаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Микрофонның алдында Алимат Матакаева. Заман сөйлі 12 сат 11 дақиқа. Басылаймыз бізде республикада деген радио беруімізді. Рашид Тимризов Караша Черкеш Республикасынан елшілікті 17-ші Единая Россия партиясының құрылтайында басшылады. Ейінде Россия Федерациясының президенті Владимир Путин сөйледі. Өзінің сөзінде ол тағы да бір кере россиялық үкіметтілігін қоршалау ақында, гражданларын қауіпсіздігі ақында сөз бардырды. Бүгінгі күнге партияға 2 миллион 200 мың адем кіреді. Бізде 90 мың бастапқы организациялар құлық өтеділер ол конкурс деп белгіледі өзінің сөзінде Дмитрий Медведев. Бар көтерілген сұраулар бойынша құрылтайда келесілі тоқтасылар алындылар. Түнеуінлерді Қарашай Шеркеш Республикасының ден қару культурым спорт министрі Рашид Узденов ведомствоның құлықшыларымен келесілі істеолғы созғарды. Оның барысында спорт әмден саулықтың декадасы деген саулы россиялық спорт амаламадың озғарылуы тешкерілді. Бұ амалама қыз каникуларында озғарылма қарарланады. Түнеуін Қараша Шеркеш Республикасының 32 бала Москва қаласында өкметлік Кремлінде озғарлатаған елка байрамында ортақшылық еттілер. Республикадың елшілігіне зегенлі оқушылар, түрлі олимпиадаларын қатнасушылары, өксіз балалар, ематанадың қараусыз қалған балалар кірділер. Әлімет көрсету әрбір баладың есінде көпке дейім сақланияны бір шекте йоқ. Қарашай Шеркеш Республикасы Россия Федерациясының президентінің сайлауларына әзірленеді. Ямағатшылық палатының тамадасы Вера Молдованова, республикадың сайлау комиссияның басшысы Лариса Абазалиева сайлау кампанияда біргелес істесуді беріктетаған қағытқа қол бастылар. Келісулікке көре сайлаушылардың праваларын қоршалау, законшылықты тұту, білдірулермен бөлісу ендіден алып екі яқпанда тұтырлақлар. Москвада алдыға ұмтылған Россия деп аталған Саулар Россиялық Халық фронтының форумы озды. Оның құлығында 4000 адем қатынасты, олардың ішінде біздің республикадан 8 адем бар еділер. Экспертлер экология, экономика, саулықты сақлау, білімлендіру мәселелерін тергеділер. Форумның құлығында Россияның президенті Владимир Путин де қатынасты. Оның шертуіне көре, Россияның ямағаты өз еркінлігін сақламаға керек, неге десең, онсыз игерленуге жоқ. Президенттің айтуымен ол біздің бас борышымыз. Қараша Шеркеш Республикасынан көплеген яс адамдар қырамыздың бас қаласында оқиылар жұртымыздың мерекесінің қалыбында республикадың басшысы Рашид Тимризов олармен жолығыс озғарды оның ақында біздің алдыдағы сюжетте. Озған жұмада Москва қаласында Қараша Шеркеш Республикасынан оқитаған студенттер үшін құралдың алдышы жоғары оқу отанларының бірісі Москвадың үкіметлік халықлар ара айқаслар институтында Рашид Тимризов пен жолығы созды. Жолығыстың басында мұнда келген онлаған яс адамдар үшін Қараша Шеркеш Республикасы ақында видеоролик көрсетілді. Республикадың басшысы Рашид Тимризов Москва қаласында оқитаған, емешайтаған яс адамдарды жылы саламлады. Оқуларын бітіргеннен соң олар жоғары дәрежелі специалистер кебінде өз жұртларының өрленуіне қосым етіктеріне сенімін білдірді. Студенттермен ашқыланған сұраулар Қараша Шеркеш Республикасының түрлі тармақларына тиділер. Айтпаған яс адамдар өз сұрауларын республикада промышленностьтың ем ауыл хозяйства тармағының өрленуіне қараттылар. Сонымен біргесіне тез өрлену таған баушылықтың ақында да сұраулар көтерілділер. Рашид Тимризов еске салды, республикада Европада инекон комбинат южный орнасады, ама яшау оны яңыртуды талаплайды. Тез арада оның реконструкциясы басланияқ деп беркітті ол. Республиканың табиатына, социалық өрленуіне, туризмнің өрленуіне, жолларына, басқа тармақларына қаратылған сұраулардың барысы деп регионымыздың басшысы толы аңламлы жауаптар бермеге шалысты. Өткір сұраулардың бірісі ол әлбетте республикада туған тілдерді сақлауға қаратылған еді. Я считаю, что родные языки обязательно надо изучать. Моя позиция, мы 2 года назад объявляли в республике годом русского и родных языков Карачаево-Черкесии. И, конечно, я считаю, что нам надо в этом направлении больше, еще более активизироваться. Но еще раз говорю, это должен быть выбор самих детей, ну или там, их родителей. Конечно, мы должны и сейчас
такие поручения мною даны о том, чтобы мы получали саму базу, в том числе и по учебникам для преподавания родных языков. Поэтому я считаю, что каждый человек должен знать свой родной язык. Без языка, сами понимаете, нет развития нации. Ясияуға қараша Черкеш Республикасының башысына қаратылған сұраулардан басқа юртымыздың өрленуіне бағысланған өзлерінің ойларманда бөліспе асықтылар. Олар студентлерді грантлармын демеулеу, өз ұрқларымын түрлі проектлерді қатынасу, тыс қыралардан келген инвесторларды тарту, басқа қыраларда үйренулерін беркіту мен ярдамласу ем басқа ойлар болдылар. Бүгінгі мероприятие бек байлы болды, мен юлдастарыммен растым. Республиканың басшысы Рашид Бариспиевич сау болсын келгеніне, біздің сұрауымызға ответ бергеніне, бізді тыңдағанына, біз бек көп сұрақ затларымыз бар еді, и сол сұрақ затларға бізге ответ берді. Бірінші сұлып болған юлығыз, юлы досылық кевінде озды. Рашид Темрезов болса, сосында кеңесулер бек пайдалы, оларды озғаруды әдетке кіргіспе керек дегенді білдірді. Соңғы заманларда халқымыздың түрлі тармақларының құлықшылары адабиат, маданият, тарих хақында қыралымыздың тыс қыралардың майданларында сұрауларды көтерме шалысадылар. Сонда икон манелігі болған семинар Техноөнерді Москва қаласында да озды. Соның ақында біз бүгінгі беруімізде хабарламаға мұрат етеміз. Біз бүгін хабарласамыз менің қалемдасым, журналистім, язушы, сонымен біргесіне көшіруші Фарида Сидахметова. Кеш жақсы болсын, Фарида. Кеш жақсы болсын, Алимат. Сау бол, сонда ес бергеніңе менің де құлығыма. Фарида, биылғы ел сенің яшауында бек бай ел болын деп ойланамын мен. Мтекнеунлерде сосында икон манелігі болған амалама болды, сонда икон семинар болды. Ол Москва қаласында көшірушілердің семинары озды. Соның манесі ақында, сонда көтерілген сұраулар ақында, ноғайымын қади байланыслар болды, қади сұраулар сен көтермеге амал таптың, соның ақына хабар айтсақ екен бізге. Сосында семинарлар әлімат бірнеші кері озатан болыптылар, ама мен он бұйыл бірінші кері естім, онда белгіленген еді мүлет тілерінен орыс тілге көшірушілердің семинары деп, ол мені қызықсындырды, не десе, мен өзімді мені кеспілі көшіруші деп санамасам да, амалсыздан мен көшіруші. Не десе, бүгінгі күнде өкінішке бізім ноғай тілден көшетен адамдар шынты мұны соға, тек соға қаратып, соға ісін бағыслап, ондай көшірушілер жоқ. Маға әлбетте бек көп тілеклермен келеділер бізім яс шайырлерімізді. Бірке бұрынғы затларды көшірмеге керек болады, мен орыс тілінде язғанан себепілі. Соның үшін мұны белгілі әлім, язушы, ямағатшылық әрекетшісі Сергей Филатовтың фонды сондай семинар ұйғынлаған. Онда Саулай Қыралдан көшірушілер ұйылған әділер, бөтінді көп яз көшірушілер бар әділер. Менің қадерімнен бір 5-6 әдім болған бұр, біз енді язларға көрі оларды бір затқа үйретпе. Мен де өзімнің үшінен ойланатаным, мен көп затты білемін, мен не затқа үйретпе болады деп. Ама сосы семинарда қатынасып, бұл үйінде, бұл форумда көп бек яң затлар өзіме де білдім, естім. Сол семинарда әр көшіруші өзінің бір кішкей білдіру хабарын береді. Ма сол түсті, сол көшірушілердің ішінен епасты көшірген тек бір мен болғамын. Қайтып сосындай дестанларды, сол бұрынғы затларды қайтып көшірмеге керек. Мен өзімді ойымды айттым, етім. Мені бүгінгі шайырды көшірсің, ол ертенса келіп айтпа бөлек. Мені бұйырды ма ярамады, келді түзетейік деп. Орта өмірдің ма шал кейзеді дұсман беттік мен түсімен ме болақ, сен мен осал көшіргөсін деп. Қайтып мен олардың, о мен өмірлердің алдында, о халқының алдында мен яуаплыман. О қайдайды икон яуаплық, бөтінді мен озанында бек ясадан болғамын, о яуаплықты сезгендейді бір заңында өзімнің ақылсызлығымын да сезбей қалғамын мен оны. Бүгін болса, мен дағады мүнгері ойланарын. Алайма оғылықты алмайма. Қайтып о яуаплықты иініме алайым деп. Ама сол яслығымын еттім, сүйтіп кетіпті барды. Мен айтамын, бұрынғы бізім дестанларды, тек сол бізім өмірсіз сол ойларды еш бір түзетпей.
мында көшіруші өз янын бір затты қоспа керек ту. Мен өзім нәсібіме, мен Едігедестанды көшігінен соң, мен бір неше елардан соң Едігедеп татар тілінен Семен Липкиннің көшіруін оқыдым. Оқытапты ма, қазаннан бізім әліміз Рамазан Керетов алып келді, сау болсын. Сол заманда оқығанда мен ішімнен ойладым, қалай әрі болды мен бұзатты, онан алдын оқымағаным. Не десе, онда Семен Липкин өзіянанды бек көп зат қосқан, ем сосы дестанның, онда ритм яғынанды бар мұны, ноғайшағы интонация деп айтылады. Қайтып оны, мұны ноғай бізім халқ қайтып сөйлейді. Қайтып бір-бірсіне Едіге өзінің олына қайтып сөйлейді. Олы атасына Едіге мен Тоқтамыс бір-бір арасында қайтып сөйлейділер. Сол мұны, сол мәнеді көрсетпей керек. Міллет байлығын әлбетте Фариде менің ойымша өз сол міллеттің елшісі көшірмейді керек бор оға. Оны көшірік үшін Липкин басқа орыс, басқа көшіруші болмай, оны үшін ноғай болып тұма керек бор. Сонда оқылған затлар ноғай тілінде біліп, ем орыс тіліне ноғай әдемде болып көшіргенде сол тұма. Әлбетте әші со бізім орта өмірлі енді олар әлі айтамыз бәрі түрк тілі халқылардың байлығы деп, ол түрк тілі әдем болмаға керек, ол тілді аңламаға керек, ем саулай ол бұрынғы сөздерді бек білмей керек, не десе бек қиын. Бар мұны Асан Қайғылды, сондай сөздер Асан Қайғылды, қазақ тілілерінен де көшірулерді көргімін мен, олар бар сондай сөздер ноғай тілінде бар, қазақ тілінде жоқ. Ем олар ол сөзді аңлап көшіріп болмайдылар, ол қанда болмаға керек. Қанда болмаса, қайдай сен ұста, қайдай сен жоғар техникаң болған көшірші болсаң да, сен ол істі халықтың янына еткенде етіп ет алмасың. Тұр айтасын, Фарида. Міне соңғы заманларда кене болса да біздің маданиятымыз көтеріліп барады, Россияда алып қаранды айтаман. Ем мүлет тілеріне де аз болса да әспер басланғанар. Ол көшірушінің құлығы да сонымен байланысылы. Тек нөлерде мен білемен біргесек амал-амалар, біргесек кешіліклер, форумлар, түрлі майданларда оздылар. Ем солардың бірсі Ставрополь қаласында икон амал-ама воды. Ол орыс тілінде ирландтан ерларды ноғай тіліне көшіріп соту ма? Қауға замандағы ерларды көшірділер оларды. Оннан басқа да сен мен білемен бізім қыралымыздың болсын, тыс қыраларда көшірушілердің, язушылардың, шайырлардың көп форумларында қатынасасын есіңде зат қалғанды. Сол қайсы кешіліклер, амаламалар, конференциялар сенің есіңде биылғы елда бек ярқын болып қадыларды? Биыл әлбетте өзің білесің, әлімет бек сондайда бірақтан яуаплы, бірақтан ярасықлы, бірақтан йойымлы да ел болды. Ама сол мерекемен байланыслы болғаннан соң түрлі ерлерден, оғайлар яшайтан түрлі ерлерді, мен елғыслар, озылар, әлбетте ең ярқын болып, оны қаран оғайда Терекілі мектепте, Нариман, Қарағас ауларында болған икон-икон амаламалар сау болсынлар. Міні Ставропольда болды, қауға елардың ерлары Керу Кавказдың мүлетлерінің тілдерінде деп. Сол затқа мен сол бір ерді көшірген едім, офицерден, фильмнен бек белгілі ер, сол қауғадың бәтірлері деп. Ем сол затты да қатынасқаныма бек өктемсемен. Ем міні соңғы ярым елдің ішінде бізім белгілі әлім Шайдат Азаматына Курмангулова яңы антология әзірлейді. Ноғай шайырлердің асарлары бір бетте асар, бір бетте оның орыс тілге көшірілгені. Ем бізде 60-шы, 70-шы, 80-шы еларды бек көп күшлі игі тілмен, ярасықлы тілмен язған шайырлер бар, ама олардың еш орыс тілге бір көшірілген ятлауда жоқ. Сол мәселемен байланыста Шайдат Азаматын мен тіледі, майдат соқылықта, ма мұны ярдам әтпей керек, бар мұны Муса Құрманалиевтің бірек ятлауы көшірген Зейт Кәйбәлиев, соларға таға да біраз қоса екен. Ем әлбетті солардың, мен бір 10 шайырдың 3-4 ятлауын көшірген болармын, солардың ішінде әлбетті мұны айырып айтқым келеді. Бар біз болған бізде құрып тұрсын Оразбаев деп бек ярасықлы шайыр, язушы ярасықлы тілімен,
оның бір ятлауы да орыс тілге көшірілген жоқ. Соны үш ятлауын көшірдім. Тайбат Керейтовадың үш ерін көшірдім. Міне, ер қайтып жазылған сол ритмман. Егер бір ярасық ноғай тілімен жазылған. Ол бек ярасық ноғай тілімен жазылған, онда бір екі көшіру орыс тілге болған, онан соң болған жоқ. Ен бізім елбетті еңді йоғары деп санаймын, йоғары ісім сонда етілген, бізім айтулы шайыр Гамзат Аджигелдиевтің бай, сонда де бай тілі, сонда де икон шайыр, оныңды әлді литературный институтта оқан заманда ятлаулары көшірілгенір, онан соң оны біреуді көшірген ең, бүтінде о көшірге бек қиын. Ем міні әлді 90-шы иыларда Половецкая луна яңы шығып басланды, Исаак Апаев тіленеді. Гамзат Аджигелдиевтің «Құй Россияден бек икон күшлі», ем со 70-шы иыларда язылған, ама белгісіз болып тұрған, не десе, о заманда о ятлау белгілі болған болса, оны тұтнаққа да отыртпа, өлтірмей де болығадылар. Ем сосы соңғы иыларында язылған ятлау, соны мен о заманда подстрочный перевод деп айтылады бізде, соны еткен едім. Үйтіп ятлау кепті көшіліп, о заманда мен болмадым. Міне бүгінгі вақыт келген бор, сол ятлауды мен орыс тіліне көшірдім. Оны Шайдат Азаматовна да оқып, түнлі-түнлі оқып естіремін. Оны айтады, ләйлә, земетім дайан алмадым ертінге дейім. Ем тағы да бір 3-4 ятлауын көшірдім. Ем міне өзім ойыма келеді. Еште міне сол жол ашылған болар, белкі Гамзаттың вақыты да келген болар. Оның ятлауларын тағы да мен көшірімін деп ойлаймын. Ем сол ятлау әлбетте сосы антологиядың еңді күшлі, еңді яңы, ярық сон табыншы болар деп сенемін. Фарида, міне сен бұл мұзатар алып кегесін бізге. Мұнда сен көшірулерің бар бұр. Өзің, міне, қай дейді бір екі сайламларды оқысаң екен бізге біздің теле қарашыларға. Бүгін мен көшірулерді әкелмедім, не десе көшірулер орыс тіліне етілген. Бүгін орысша енді біз ноғай көрсету болғаннан соң, мен со көшірулерге, ятлауларға, міне со семинардан соң қайтқан заманда түн-түнде ойлаған ойларыма бағысланған бір кішкей ятлаулар ұйымы деп айтпа болайық, сегізліклер. Сол мен ойларым, соңғы заманда жазған ятлауларым, әр заманда да ойланасың, шайыр бұ дүнияға не зат үшін енеді деген ойман, со түнгі ойлар деп айтқамын. Философиялық ятлаулар. Ашу философиялық ятлаулар. Тілейміз. Шайыр, сенсің ең әйлелі өрнекші. Күміс епті өріп тұрған өрмекшін, сөз сылуын тапқан ұста өнерші, ой байлыққа үйіп салған бәр күшін. Тек артыңа сен бұрылып қарасаң, күн батады, ызыңа түсі ақсам, ақпан қара бұ дүнияда базласса, не еңерді яраланған сен, Исан. Өз-өзіңді көшірме бек қиын. Ойлар менде өрме туыл бір түйін, бір-бірісін қуып баслар ақашып, түзілме шалыспайын бір түйір. Селекелеп қараймаға қара түн, енді не зат етерсің деп қайқалап, көзлерімнің тек түплерін көгертіп, яуап сақлай пайдасыздан, йоқ яуап. Таң атқанша ұйқы келмей бақылшы, мен ойларды ұслайтан балықшы. Бүгін өзім үнсіздікте батамын, қайсы қармақ шығарар деп ятамын. Қалемімнің алтынласқан ұшқыны, янға тимей сескенеді ұшқынып, өз-өзімді алдама бек қиын, азық таппай таң қарайды ақиып. Оратылып, ақсаңлайды туған ойым, ем басында ел баслайды шайтан тойын. Кел ойнайық дер күлеткім, оға ойын, маға болса ойсызлықтан туған құйын. Базласамын өмірім мен, кім қалтырар, язғанларым ерөклерді не қалдырар. Сылығым өтер енді көн қаудырар, белкі ерім яс янларды ой тудырар. Сау бол, Фарида, әлеметтер ұятлаулар.
Яңы йылда біз сенің тағы да көп шығармалар, игі көшірулер, күшілі ятлаулар сақылаймыз. Саға өнершілік бауынды өркөнілікті, яратушылық елінде тағы да иконетім сілерде орам келеді, сауыл бұлым деп келіп, бізмен хабарласпаға заман да амалды тапқаныңға. Біз хабарластық, менің қалемдасым, журналист, көшіруші, шайыр Фарида Сидахметоваман. Мен болсам сізден аманласамын, яқшылық баң алыңыз. Кеткен күннерімді ескерті Сонда ұзды мен бұрылмай қасымнан Юрегімді алдыңы да ясырып Яс ерегім еш біреуге бойсынмай Деп айтаман өктім сен мен теңілерге Ама юрек шынтып-шынтып тоқтамай Күледі бек сол өтірік сөзілерге Яс ерегім Шберюге бойсынмай Деп айтаман өктім сен мен теңілерге Ама юрек шынтып-шынтып тоқтамай Күледі бек сол өтірік сөзілерге Не айтсаң да мен разыман өзіме Сүмей болсаң айбек Сезіңе Тек янымды менің бұлай қинама Бұл сүретті күнлерімді озғарма Ем бір затты тілеймен мен яшаудан Көп еллардан елықсақ біз аңсыздан Қарамаға қорқпайық біз көзілерге Өкінмейік озып кеткен күнлерге Ем бір затты тілеймен Шаудан, көп еллардан елықсақ біз аңсыздан Қарамаға қорқпайық біз көзілерге Өкінмейік озып кеткен күнлерге Біреуге бойсынмай Деп айтаман өктім сен мен теңілерге Ама юрек шынтып-шынтып тоқтамай Күледі бек сол өтірік сөзілерге Яс юрегім еш біреуге бойсынмай Деп айтаман өктім сен мен теңілерге Ама юрек шынтып-шынтып тоқтамай Күледі бек сол өтірік Әлі радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз бізде республикада деген беруімізді, оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов, журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын, яқшылық баң алыңыз.